Ресей президенті Владимир Путин 3 күндік сапармен Өзбекстанда болды. Оның Орталық Азия еліне 3 күн бойы сапарлағаны таңғаларлық. Әрине, Путиннің сапарындағы ресми оқиғалар жайлы ақпараттар қол жетінді. Ал Өзбекстанда осыншама күн жүруінде қандай бейресми мән мағына бар екені, немесе қандай бүркеулі стратегия бар белгісіз. Ресейдің шекарасы Өзбекстанмен шектеспейді. Геосаясатта Өзбекстан Ауғанстанға жақын өңір демесек, алып бара жатқан басқалай рөлде байқалмайды. Қалай дегенде де, Ресей билігі Өзбекстанға аса үлкен мән беретіні осыдан көрінеді. Тіпті Ресей президенті күтпеген мәлімдеме жасап, Өзбекстанды аймақтағы ең үлкен мемлекет деп атады. Шын мәнінде Өзбекстан Орталық Азиядағы территориясы кішкене ғана мемлекет. Қазақстанның аумағы Өзбекстаннан 6 есе үлкен. Сонда Ресей басшысы керісінше айтып отыр. Ресей басшысы өзінің ұлықтау рәсімінен кейін осымен шетелге 3-ші сапарын жасады. Мұның алдында ол Қытайда және Беларусь республикасында болды. Президент Путиннің Ташкентке барғаны және 3 күн сапарлағаны таңғаларлық болды деп жатыр. Армысыздар ағайын, бұл анығын айтсақ бағдарламасы. Өзбекстан Еуразиялық экономикалық қауымдастыққа да, ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымына да мүше емес. Осы жағынан алғанда Өзбекстан Ресейдің негізгі әріптесі де емес. Дегенмен Путин бұл елге осындай кең ауқымды сапар жасап отыр. Екі ел арасындағы экономикалық байланыстар күрт ұлғаятын болса керек. Шыны керек, Өзбекстан жылдам дамып келе жатқан елдердің қатарына жатады. Бірақ Орталық Азия елдерінің экономика жөніндегі рейтингінде Қазақстаннан кейін тұр. Ресей басшысы аумағы да кішкене, экономикасы да орта. Жоғарыда аталған екі ұйымда мүшелікте де жоқ Өзбекстанға басымдық бергеніне көрші республикалар таңданып қалды. Ал бұған Путиннің баспасөз хатшысы Дмитрий Песков түсініктеме берді. Оның айтуынша, Путиннің Өзбекстанда 3 күн жүруіне екі түрлі себеп болған. Біріншісі, Путин мен Өзбекстан президенті жақын дос болып кеткен көрінеді. Екіншісі, күн тәртібінде өте көп мәселе болғандықтан президент сапары 3 күнге жоспарланды. Соңғы жылдары Ресей мен Өзбекстан арасындағы сауда айналымы 10 миллиард долларға жетті. Енді екі ел жылдамдата отырып, осы көрсеткішті 30 миллиард долларға жеткізсек деп отыр. Осы жоспардың жол картасы дайындалыпты. Бұдан бөлек екі ел арасындағы экономикалық ықпалдастықтың 2022-2026 жылдарға арналған үкіметаралық кешенді бағдарламасы жұмыс істеп келеді. Ресейдің Өзбекстанға барған делегациясының құрамында сол елдің әр өңірінен кемі 100 адам бар. Оның бірнешеуі губернаторлар. Өзбекстанмен байланысы тығыз өңірлері Татарстан, Башқұртстан, Челябинск және Свердлов облыстары. Жызақ облысында орналасқан BNB NRC Argo Logistic деген кәсіпорын Ресей мен Өзбекстанның бірлескен жобаларының ішіндегі ең сәттісі деп жатыр. Кәсіпорын өткен жылы іске қосылыпты. Ресей мен Өзбекстанның арасындағы өзара сауданың есептеу ақшасы белсенді түрде рубльге ойысып келеді. Өзбекстанның экспортында да, импортында да 2022 жылдан бері доллар мен евроның үлесі төмендеп қалған. Валюта айырбастау орындары Ресейдің 1 рублін 109 сумнан сатып алады және 146 сумнан сатады. Өзбекстанның энергетика саласындағы инженерлік коммуникациялардың тозығы жеткен. Ресей оны жаңалауға атсалысатын көрінеді. Ресейдің мұнай бизнесі де Өзбекстанға сұғына еніп барады. Мұнай-газ саласын дамытуға Лукойл компаниясы 8 миллиард доллар қаржы құйыпты. Ал Ташкент облысының Бостандық ауданындағы Піскем өзенінде ГЭС құрылысын жүргізу үшін Ресейдің ВЭП-РФ деген мемлекеттік корпорациясы 75 миллион доллар несие берді. Өткен жылдан бері Ресей газы Өзбекстанға Қазақстан арқылы жеткізіле бастады. Жылдық өткізу қуаты 2,8 миллиард текше метр. Өзбекстанда атом электр станциясын салу мәселесі 2018 жылдан бері айтылып жүрген еді. Путиннің осы сапарында атом электр станциясын Ресейдің технологиясымен салу туралы келісім жасалыпты. Путиннің Өзбекстандағы сөздері жұртты таңдандырды. Оның айтуынша, Америкадан келіп жүргендер Өзбекстан халқының санасына әсер етіп, халықты бұзатын көрінеді. Сөзбе сөз келтірсек, ол былай деді. Өзбекстан Орталық Азияда ғана емес, халқының
халқының саны жағынанда Ресейден кейін екінші орында тұр. Онда 37 миллион халқы бар. Бірақ Ақштан келген саяхатшылар әлемнің барлық аймақтарына барады. Әрине, өзіне сенімсіз, әлсіз елдер, әсіресе ондаған үкіметтік емес ұйымдар жұмыс істейтін елдер өздеріне тапсырылғанды орындайды. Бұндай елде жергілікті халықтың санасын қолдан жасап, билікке қысым жасау оңайырақ. Билік өзін сенімді сезініп, бүкіл қызметін халықтың және өз елінің мүддесіне арнаған жерде, олар шетелден келген бұл айқайға жауап бермейді. Бұл сапарды Ресей билігінің өзбек халқына деген ерекше құрметі және екі ел арасындағы жоғары серіктестік пен өзбек-орыс қарым-қатынасын тереңдетудің көрінісі деп бағалап жатқандар бар. Ресей президентінің мемлекеттік іс сапары біздің көп жоспарлы серіктестігіміздің жаңа бағытын анықтайтын тарихи оқиға, деді Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиёев. Өзбекстан президенті Путиннің бұл сапарына дайындық жоғары деңгейде жүргізілгенін атап өтті. Екі елдің парламентарий кездесулері, саяси кеңесулері мен үкімет өкілдерінің кездесулері жемісті өткенін де атап өтті. Кездесулердің қорытындысы бойынша бірқатар келісімге қол қойылды. Соның ішінде Өзбекстанда аз қуатты атом электр станциясының құрылысы жобасын жүзеге асыру туралы келісім болғанын жоғарыда айттық. Шавкат Мирзиёевтің өзі екі елдің қарым-қатынасы жаңа белеске шығып жатқанын айтады. Барлық көшбасшы елдер өздерінің энергетикалық қауіпсіздігі мен тұрақты дамуын атом энергиясы есебінен қамтамасыз етеді. Қомақты уран қорына иелік етіп, және оны үшінші елдерге экспорттайтындықтан Өзбекстанның дамуының жаңа кезеңі туралы ойласақ, онда бұл жоба біз үшін өте маңызды, деді Өзбекстан басшысы. Қысқасы, Путин өз сөзінде Өзбекстанды дәріптеп кетті. Өзбекстанды ол Орталық Азиядағы ең үлкен ел дегені қызу пікір таласқан негіз болып жатыр. Аумағы кіп-кішкентай елді өңірдегі ең үлкен ел дегені қалай? Я, халқы көп, бірақ елдің үлкендігі халықтың санымен өлшенбесе керек. Орталық Азияда жер көлемі жөнінен де, экономикасы жөнінен де үлкен деп әдетте Қазақстан айтылушы еді. Арнайы сіздер үшін анығын айтсақ бағдарламасы. Құрметті көрермендер, YouTube арнамызға жазылып, осы мәселе жайлы пікір қалдыра отырыңыздар.